Менің Рамазандағы күндерім. 5-ші бөлім. Рамазан айындағы соңғы сәттер және айт намазы. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух. Рамазан айы оразасын иман мен һәм савабын Алладан үміт етіп тұтып шығып, айт күніне жеткен мұсылмандар ерекше қуанышты күй кешеді. 30 күн оразасын ұстап, амандық пен айтқа жеткен барша мұсылман жұрты Аллаға сансыз мадақ мақтаулар айтып, тілек дұғаларын дамылсыз айту сәттері. Сол қуанышпен қатар әрбір мұсылманның жүрегінде сағыныш аралас қимастық сезімі орын алады. Бұл 12 айдың султаны Рамазанға деген қимастық. Келесі Рамазанға жетсек деген үміт қана көңілге демеу береді. Айта кететін жайт. Осы кезде шынайы мұсылманның көптеген қорқыныштан туындайтын сұрақтарының бірі. Алла Тағала, менің ұстаған оразамды қабыл алды ма? Мен оразаны дұрыс ұстадым ба? Рамазанның хақысын бердім бе? Мен Рамазаннан күнәлерден тазарып шықтым ба? Менің күнәлерім кешірілді ме? Мен тозақтан құтылдым ба? Маған Қадыр түнінің сауабы бұйырды ма екен? Әлбетте, бұл сұрақтар ақырет қамын ойлаған, Раббысына адал, тақуа, шынайы мұсылман адамды ғана мазалайды. Алла Тағала ораза ұстаушылардың сауабын тек қана өзім беремін деп уәде еткен. Рамазан айының кіруімен шайтандар кісенделіп, жұмақтың есіктері айқара ашылып, тозақтың есіктері жабылады. Рамазан оразасын ұстаған, тарауих намазын оқыған адамдардың күнәлерін кешіретінін де, және олардың тәубелерін қабыл ететінін Құран кәрімде Аллах Тағала тәубелеріңді қабыл етуді қалайды деп әмір етеді. Міне, осындай көңілдегі тебіреніспен Рамазан айт таңын аттырамыз. Әрине, бұл түннің өзінің ерекше табиғаты бар. Және біздерге ол түні мынадай амалдар жасаған абзал. Барлық туған туыстарымызға, достарымызға, және таныстарымызға хабарласып, сүннет бойынша Алла Тағала бәрімізден құлшылықтарымызды қабыл етсін деп, оларды айт мерекесімен құттықтау. Кішкентай балаларға ерекше көңіл бөліп, естен кетпес айттық сыйлықтарын беріп, шат-шадыман ету. Балаларға жасалған базарлық оларға имани тәрбиемен өсуінде маңызды рөл атқарады. Балаларға үлкен және кіші айт сияқты, діни һәм тәуелсіздік сияқты мемлекеттік мерекелерді қадір тұтып, қастерлеуге баулудың бірден бір жолы айттық сыйлық пен базарлықтар беру. Сондай-ақ ақ пейілділіктің нышаны ретінде отбасы мүшелеріне де сыйлықтар беріп, мерекелік көңіл күй сыйлау. Айт мереке. Бұл күн мейлінше мерекелік қуаныш күн болып есте қалдыру. Сонымен қатар көрші қолаң мен кедей пақырларды да айт күні ұмытпауымыз керек. Кедей кісінің шаңырағындағы бала шағасына айтты дастархан жайып, азын аулақ сыйлық пен ойыншық алуына жәрдемдесу. Осылайша бауырластық көмегімізді көрсетіп, бірге мерекелеуге қолғабыс жасау. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам кедей міскіндерді сүйген және Алла Тағаладан әрқашан оларды сүюді нәсіп етуін тілеген. Егер біреулермен ренжісіп қалған болсаңыз, осы күннен қалмай міндетті түрде олармен татуласып, ара қатынасты жөндеу. Оларды айтпен құттықтап, қонаққа шақырып, бауырмашылықты арттыру керек. Ертеңгі айт намазына қамданып, ертерек жатқан жөн. Ерте тұрып, намазға дайындалып, ертерек мешітке баруға тырысу қажет. Ассаламу алейкум, рахматуллахи ва баракатух.